10-14 қыркүйек аралығында Шығыс Қазақстан облысында бүркітшілердің Шығыс Салбурны 2024 халықаралық фестивалі өтеді. Додаға Моңғолия, Қытай, Мажарстан, Қырғыз Республикасы мен Ресей Федерациясының құсбегілері қатысады. Шараны ұйымдастырушылар бүркітшілер тойына 5000-ға жуық турист келеді деп отыр. Ұлттық өнерді насихаттайтын фестиваль Ұлан ауданындағы Бозанбай ауылында өтеді. Бүркіттөбеге 20 киіз үй тігіледі. Осы жолы халықаралық додаға қызығушылық танытқандар көп. Сондықтан туристерді қарсы алуға дайындық күшті. 5000-ға жуық туристі оны қабылдап, орналастырып, оның барлық мәселесін шешуге байланысты біз тиісті жұмыстарды атқардық. Соның ішінде бұл фестиваль өткізу жерде 120-дан артық киіз үй құрылады. Сонымен қатар о жерде жеке тамақтандыру мәселесі де барлығы шешілген. Биылғы сайыста 80 бүркіт пен 30 сонқар және 30 тазының бабын байқайды. Өнер фестиваліне бүркітші қыз Айшолпан да қатысады. Жалпы ол жерде балапан, тірнек құс дейтін әр бапкер өзінің бүркітін әкеп осы жарысқа қатысады. Ол жерде шақыру шырға дейді болады. Шақыру деген, яғни қолына өзі аңсын жеміне шақырады. Шырға дегенде ол түлкі немесе қоянның терісінен шақырып, солай қанша минутта келіп қолға қонған солай бағалайды. Халықаралық фестивальдің ақтық сыны 13-14 қазанда өтеді. Жарыс жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне кубок, медальмен қоса қаржылай сыйақы да табысталады. Жақсыбек Кемал, Дильназ Еркінбекова, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шығыс Қазақстан облысынан.